Облыстық әділет департаментінде ашық есік күні өтті. Онда сала мамандары тұрғындарға құқықтық кеңес беріп, сұрақтарына жауап қатты. Ашық есік күнінің мақсаты тегін заң көмегін көрсетумен қатар тұрғындардың құқықтық сауатын арттыруға атсалысу. Онда әділет қызметкерлерімен қатар облыс әкімдігі мен прокуратурасының мамандары қабылдау жүргізді. Сондай адвокаттар, жеке сот орындаушылар мен нотариустар да кеңестерін берді. Бұл жүйелі өткізіліп тұратын іс-шара. Мұнда тұрғындар құжат рәсімдеуде кеткен кемшіліктер, сот процесінде орын алған заңсыздықтар бойынша жүгініп тиісті көмек алды. Сонымен бірге бүгін бізде тағы бір шара, бұл студенттер мен жас мамандар департаментке шақырылды. Оларға әділет органдарының қызметінің бағыттары түсіндіріледі, таныстырылады. Сонымен бірге әдеп кодексінің негізгі принциптері, сонымен бірге мемлекеттік қызметке кірудің талаптары, құқықтар мен міндеттері түсіндіріледі. Бұл шараның негізгі мақсаты мемлекеттік қызметтің оң имиджін қалыптастыру және нығайту болып табылады.